страховой посредниклер кімлерді олар оларға бармаға тиісілім яде де тиісілі туылы екенім страховой агентлер эм брокерлер деп айтқанда олар страховой компанияман ем клиенттің арасында келісті ел салатаған әдемдер олардың іслері екі яқтан да келісулікті табу болады посредниктер көп түрлі сайлау полистер береділер Айтпаға Асаға, Каска, страховой Яшау, мүлік ем сондай басқалар олар өзлері үйу келмеге де разы боладылар мүлкіңізді байлығыңызды өз көздерімен қарар үшін ем тамамында келісулік түзбеге іс әрекеттері страховой агентлердің и брокерлердің кос салуда тұрады об организация страхового дела в российской федерации деген законға олар таянып тұрады страховой агентлер брокерлерден басқалықлары бар ма екен басқалықlары онадый көпp ол. кенемде сонадай басқалар бар клиенттер мен келісулік страхованиеді страховщиктің атыман елтіріледі ем ол келісулікке көз салып тұрады қол басқанлай емтөлеулер еткенней екіншілей ол страховой программады сайлау болады брокерлер көбінше әлде бәленше мен іс әрекетлерін бардырмаға боладылар үшіншілей еткен ісілерінің басы агентілер инсандылардан посредник әлде болғандар үшін ақша амалларыман пайдаланмайдылар оларға страховая компания өз ақша демеу етеді страховой брокерлер өзлері жүргістеділер комплексді тергеулерді, аладылар келісті страховой программаларды, им кереклі мағлуматларды емаға да ярдамласадылар. Дөртінші, түрленісі сенімілік ем хауыслық. Агентлер официалы компаниялардың адемлері, страх өзлерінің агентлерін дайым коз салуда тұрғыстадылар Тура мағлуматларды түзеділер, баларын тергейділер ем сондай басқалар. Страховой бірлік Естілері болмайды. страховой брокерлердің құлықлары құры страховщиклерді қарап тұрып болмайды ол банк россияда қарап тұрады Әші қай заман страховщикке ем қайсы заманда агентке яде брокерге бармаға керек екен бірер полислерді түзбеге болады үйден шықпағанлай страховой компаниядың сайтында әде посредниктің әдеммен бек сақ болмаға керек интернет арқалы полис сатып алуда неге десең алсыдырлықпан карлейтаған инсанлардың сайтына төспеге боласың егер сіз страховщиктің офисіне бармаға заманыңыз жоқ болса әлбетте сол заманда страховой агентке яде брокерге құлыңызды қаратпаға боласыңыз көбінше әлде агентлер клиентлерін өзлері табадылар посредникті сайлауда қайде іске тешкерулі қарама керек екен біріншілей бас дегенде законға таянып олар өз ісін тура бардырадыларым, яде бардырмайларым а брокерлерді банк россиядың лицензиясы қолында болмаға керек а страховой агенттің лицензиясы страховой компаниядың ортат тізбесінде орнаспаға керек бұл сіз тергеп тешкеріп үкін есетпе, керек ақында мұтпаға ярамайды. көбінше әлде аусыдырлықпен кәрлейтаған инсанлар өзлері страховой посредникпін деп көрсетпеге сүйеді білдірмеге сүйеділер сол себептен сізге ялған законсыз түзілген полисті сатпаға боладылар әлбетте клиенттен алған ақша келім тура турадан олардың кіселеріне түсеік а егер ялған полисі болған инсан бір себеп болып соғылар ете қалса көлігі мен таманында алған полис білінеді ем бұл инсанға әлбетте ақшасы берілмейді оны да еске салыңыз Сонадан себеп әрдайынді полисілерді сатып ала ятырып сіз бұ компаниядың официаллы лицензиясы барым, яды yo'қ екенім біліңіз олардың мағлуматларын ерінмей, соңына дейін о'қып қарап біліңіз аңлаан затларыңызды сораңыз ене сол затылардан соң полисіңізді алмаға боласыз полистардың басы қалай екен посредниктер клиентлерге полислерді бек қолайлы кепті үшжыз сатпаға қарайдылар скидкалар етпеге сөз береділер мұнда білмеге тиісілі, не себептен бағалары төмен болған екен көбінше әлде посредниктер төмен скидкалардың орнына бек ұшжыз полислерді бермеге боладылар Посредниклердің қол баспаға правалар бар ма яды, жоқ екенім. бірер агенттер ем брокерлер өзлері де баспаға болады компаниядың атыман а басқалар, қол баспасқа да болады сонадай әлді сіз күні бұрын ертерек білсеңіз ол да пайда болар ал судырлық пан карлитан қолына қалай түспеске болайық екен біріншілей агентілердің мағлұматыларын Тергеп қараңыз страховой компаниялардың сайтыне а брокерлерді болса, банк россияны реестрінен қараңыз посредниклердің ақынан көп информациялар имаға қараңыз қол баса аяқ бек тешкерулі қараңыз yolg'onlikпaн карлейтаған посредниклер sizдің тұқымыңыздың о'рнына өзлерін yязбағада болаяқлар сонадан себеп bіріншілей қол баса яқ maғlumotlарыңызды бек теsкеріулі соң қол баспаға болыңыз сіздің праваңызды страховой посредник бұзған шақта нетпе болаяқ законға көре агенттер ем брокерлер сіздің бәрі документлеріңіздің, реквизитлеріңізді, ем ақшаңызды сақлауын толық кепте бітірмеге ем йоймасқа кереклер олардың еткен құлықларын іслерін егер сіз yяратпасаңыз страховой компанияға сіз білдірулер етпеге ықтиярыңыз бар шешілмен мен сіз финанс омбудсменмен кеңеспеге боляқсыңыз. ол клиенттерге түзілген әлақында қолынан келген ярдамын етер